Қазақтың белгілі әншісі Батырхан Шүкеновтің өмірден озғанына биыл 3 жыл. Бірегей таланттың есімі ұмытылмақ емес. Жақсының аты әрдайым халықтың жанында. Оған дәлел Астанада батырды еске алу кеші өтті. Көңіл тебірентер шараға қатысып қайтқан әріптесім Қорған Төреқожаның бейне материалы. Бұл әнді білмейтін адам кем деген болар. Қазақтың аймаңдайлы азаматы, әнші, композитор Батырхан Қамалұлына арналған кеш Есілдің жағалауындағы Арбатта өтті. Алаңға жүздеген адам жиылып, танымал талантты еске алды. Шара кезінде жергілікті музыканттар Батырдың репертуарынан әндер орындап, жиылған жұртшылықтың жүрегін елжіретті. Біздің тобымыз 5 өлеңді алдық. Нелюбимая, Дождь, Джулия, Певица и саксофон, және Твои шаги деген 5 өлеңді алдық. Қай ән болмаса да, халық бізбен бірге шырқайды оның бәрін. Ол Батырханды сағынып жүргеніне дәлел. Иә, халық Батырын сағынған, оған бізде көәміз. Әншілермен қосыла шырқағандар өз алдына, кейбір азаматтар ортаға шығып, талантты тұлғаның танымал туындыларын шеберлікпен орындады. Батырдың әндерін аға буын ғана емес, жеткіншектер де жатқа біледі. Өкінішке орай ғұмыры қысқа болды, бірақ артында жоқтаушы қазақ елі бар, отандастар бар, жастары бар, әрине халық сүйіп тыңдайды. Артындағы өмірі өзі кетсе де өміріндегі өлең әлі мың жылдық ғасырға татиды. Батырхан Шүкенов қазақ пен Ресей халқын әнмен сусындатқан талантты әнші. Ол А-студия тобының негізін қалады. Өнер ұжымының «Джулия», «Нелюбимая», «Солдат любви» сынды әндері әлі күнге тыңдармандар жадында. Отандасымыздың жеке шығармашылығы да айрықша дәріптеледі. 15 жылда ол 6 музыкалық альбом шығарған. Ескірмес естендері жүректерді жатталған. Қорған Төреқожа, Ермек Кеншімбек, Хабар 24, Астана.